Сәлем достар. Бүгін біз ужинға курица в духовке істейміз, да? Да, Гош? Бүгін, короче, курица в духовке. Міне біздің курица. Мариновка, майонез, лимон, там приправа қосып жібереміз. Гарнирға картошку, да, наверное, возьмем, да? Гарнирға будет картошка, в общем. И достар, видео басталмастан бұрын мен сендерге 1xbet сайтын ұсынып кетіп тұр. Қазір өздерің білесіңдер, клиент топовый клубтарын бәрі ойнай бастап жатыр. Прикреплен комментарийда ЖАКС дейтін промокодта регистрация бойында жазсаңдар, сендерге 50 000 теңгеге дейін бонус берілетін болады. Давайте регистрация етіп кетіңдер, мені қолдап кеттіңдер. Ал енді біз видеоны бастаймыз. Кстати, карантин бітті, уже парикмахерскийлер ашылды, барып шашты алып тастау керек еді негізі. Мұртты құрып деген сияқты. Ладно, кеттік ал. Можешь очки мои принести, пожалуйста? И залда тұр. Купишь очки, көзің көрмейді ғой, мен білесің ғой. Так, короче, курица когда будет, на жуып алдық, да? В первую очередь на курицаларды жуып аламыз. Ты вообще айтып жатырмын ғой, не істеу керек екен, жұрттарға тақтан білсің. Жумаған шығар деп ойлап қалып уже. Короче, это... Короче, кескен кезде бір аяқты, короче, бір окорочканы үшке бөлген, по мне самый идеальный. Короче, кесер кезде сүйектің арасында сіңір сияқты соединениесі бар, в общем. Соны тауып алу керек. Көзіме кигізіп беріңізші, пожалуйста, очкиімді. Мне а то неудобно. Все, благодарю. Вот, короче, достар, мынаны, короче, мына жерден бана идеально попасть надо. В идеале. Вот она. Ну это в идеале. А если түспей қалсаңдар, ничего страшного как бы. Вот она, да. Ең бастысы пышақтың өткір болғаны қажет, короче. Вот такой кусоктардан лақтыра береміз. Ну, что тебе кажется? Нормально. В принципе, пойдет, короче, осындай кусок тағы да. И кусок. Бір окорочкадан еще қойып. И дальше солай продолжаем. Уже бір-екеуін істегеннен кейін ыңғайы кетеді де өзіне. Короче, вот мы таптық, мына жер примерно. И үстінен тұрасың да. Нет, зачем? Кожицу. Говорят, вообще кожица она бесполезная. Да? Но мне лично вот нравится с кожицей. А то без кожицы она какая-то сухая, да? Ведь иногда қоймасаң да, пойдет солай да болады. Так, короче, жаңа түсірген ракурс мына жерге ғой, в общем, мына жерге қойып қойдым да тұр. Опа! Бұл не зат та? О, текс. Короче, мына жерге қойып қойдым да түсірдім. В принципе, жақсы келесіде түсіріп жатсам мына жерге. Так, дальше бізде картошка тазалаймыз. Мне, в общем, что у нас получилось, окорочкалардан кесіп тастадық. Енді картошка, короче, сендерге лайфхак. Егер сендер мына картошканы тазалауға, да? Просто осындай буып қаласыңдар да, сыртын тщательно жуасыңдар да, потом ішіне салып жібересің ғой духовке, короче. Потом үйдегілер сұрап жатса, мына неге қабығын ашпадың, қабығымен неге пісірдің десем, мам, короче, там типа солай дерзко деген сияқты айтып жібересің ғой там. Үйдегілер қайдан білсін? Кеп тұр, енді қай жерге қойып пісіруге болады, интересно. Так. Давай, мына жерге қойып қарай қал. О! Идеальный ракурс, идеальный. Кеттік ал тазалайық. Ешкім бүйтіп қояр, картошка көрінсін. Так, мына жағын тазалайық.
И в таком темпе, в общем, продолжаем. Сейчас я таймлапс включу, чтобы быстро это было. Өзінше жаңа лайфхак, қалай тазаламай тезет істеп тастауға болады дедім. Оказывается, бұл деген вообще одан да қиын екен. Белден белі қалған жоқ, мына жерде тұрып істеу бар ғой. Қол забился вообще. Сол, короче, достар айтатын, үйде кім тамақ істейді, мамаң ба, жеңгешкің ба, әйелің ба, соларды сыйлайық мынау деген, оказывается. Дальше не істейміз. Мынаны жуып алайық бірінші, осының үстіне басып тұраймыз. В общем, жуып алдық. Енді біз қазір маринов етеміз. Кішкене 1 сағаттайын тұрсын мариновкада. Мариновке біз қосатымыз осындай приправа, короче, для сочной курицы с чесноком дейді. Так, давай чеснок қосайық енді. В принципе, 1 зубчик чеснок жарайды. В общем, міне турадық. Осының бәрін аламыз да мында саламыз. Потом майонез саламыз для мариновки. Так, лимонным соком выжимаем. Все, мариновка тұра берсін. По идее, желательно аузын жауып қою керек. Негізі. Ладно, ничего страшного. Келесі стадия бізде ол картошка. Картошканы аламыз осылайынан. И төртке бөлеміз, короче. Вот так и вот так. Вот, идеально, осылайынан. Фри по-деревенски жейтіндер сол сияқты, короче. Так, вроде бәрін тураған сияқтымыз. Так, в общем, картошка туралып тұр. Курица мариноваться етіліп жатыр. Мына су құйып қояйық, потому что ана картошка кепкен кезде, короче, сарғайып кетеді да ана. Мыналарды, наоборот, суға батырып қояйық. Сол, кеттік енді, күтеміз. Короче, все у нас полчаса, в общем, промариновался. Наша окорочка, я уже успел еще поспать, немного нас класс. Кулачинчик қоямыз да, ішіне ұстап жағамыз, жасып қалмасын. Сверху это пленочка ретінде. Дальше окорочку накладываем. Накладываем окорочку. Пока это окорочка все. Снимаешь, да? Угу. Как мы не шли, нормально? Да. Так толстый. Короче, надо сюда выкладываем. Щемичек майды үстіне құямыз. Тоже по идее аямай. Вот. Салдық майға. Енді үстінен, короче, мынандай тұз саламыз. По идее, любой тұз салуға болады, мына деген, короче, андай вкусный соль деген ғой. Ішінде жеті приправасы бар. Одну картошку попробуй. И для дегустации одну картошку даем оператору попробовать. Да, мало. А что, жирно, нормально? Я могу смыть? Нет. Потому что до этого стегенде всегда без соли бывает.
А я идеально всегда делаю. Посмотрим. Я всегда все идеально делаю. Посмотрим. Вот. Это, оказывается, оператормен жұмыс істеген өте қиын екен. Өте жалғыз істеген бар ғой. Короче, болды осылай енді. Қазір енді пойдем, оператор за мной. Не разумей. Короче, қазір дальше жаңағы низар духовканы қызғанып күтеміз. Ана духовканы көрсетіп жіберсеңіз, кіріп жатқан духовка. Баяғыдан айтып жүрмін, что камера түсіреміз. Она уже все қызыды. Қызды ма? Әкем өзім маған қара. Маған қарап деймін. Духовка, в общем, қызды достар. Қазір духовка салып жібереміз. Сол. Енді картошканы аламыз да. Ладно, прости дедім, ассистент мен оператор. Просто не істеші, істеген ғар. Жалқы. Осылай қоя салайық, ладно. Уже кішкене дәмді болмай қалса, ренжімеңдер. Мында операторды араласып кетті да. Не от души істегесін кішкене. Да ладно, шучу. Шайып кетесің да? Маймен төке береміз, ничего страшного, короче. Вот. Вот так получилось. И енді распределяем духовканы жарына дұрыстап піссін деп. Дальше аламыз да, осыны осылайынан духовке салып жібереміз. Духовкаға, короче, 230 градусқа қойдық та, осы қыздыртып алдық. Вторая ступень. Астынан екіншісіне салып жібереміз біз. Не знаю, өте камера ойнап қойып отыр. На самом деле дерзко жын болып. Все, күтеміз. Ровно 1,5 сағат күтеміз и все. Оператор старается мен максимум 10 емес болсын деп кәдімгі битім тақап былай. Сол, 1 сағаттан кейін жынды болып шығарады ғой көресіңдер ғой. Енді жынды болмаса, мен тамақ дейді жынды істемесен, мынандай қарым бола ма мен жігіттер? Ай, жақын. Сол, пауза. Так, пока 1,5 сағат өткенше итімізбен алысып жүре тұрайық. Тамақ жеп болғасын бұйыртса ойыншаға түсеміз. Мәссаған, бағана тегіс қалтамда езіліп. Дәмі басқа шама, соленая карамель дейді. В общем, достар, міне пісті, міне біздің окорочка, в общем, дерзко болып шыққан дейсімен. Но өзі ойлап қоймамды, сонда өзі сондай поджаристый, короче. Хрустящий, поджаристый. Қазір бәрін өшеге салып қоймыз. В общем, достар, міне шыққан окорочка мен картошка. Ас болсын. Ал енді достар, біздер жаңа тамаққа тойып алдық. От души. Бәріне ұнады. Енді қазір бағана айта кеткендегідей баняға келіп жатырмын. Сол болсын. Баняға от души суға түсіп аламыз. Шайды құйып алдық. Финики бар. Сол баняны жарап көрсетіп кетейін сендерге. Чё, почем деген сияқты. Вот баня, в общем, на дровах. Ona іші жанып тұр негізі. Вот, в общем, баня. Осындай шағын баня, в общем. Сол, достар, каналға тіркеліп кетіңдер. Лайктарын басыңдар. Алдағы уақытта осындай влогтар шығып тұрады. Сіздерге тілейтінім ешқашан ауырмаңдар.